Қырғызстанда туризм саласы үлкен шығынға батты. Жыл басында пандемия кесірінен халықаралық байланыс тоқтатылған кезде үкімет туризм саласы 80%-ке құлдырайды деп болжаған еді. Туристік маусым бұл болжамның растығын көрсетті. Толығырақ келесі материалымызда. Қырғызстанда қазір нағыз туристік маусым болғанына қарамастан саяхатшылар жоқ. Ыстық көлдегі пансионаттар, демалыс орындары мен шипажайлар қаңырап бос тұр. Бірақ бұған таң қалуға болмас. Себебі Қырғыз елі әлі шекарасын ашқан жоқ. Кәсіпкерлер биыл шығынға бататынын көктемде-ақ сезген. Індеттен шетелдіктер таудағы көлдерге демалысқа барудан жаппай бас тартқан. Сатылымның жоқтығынан жергілікті турфирмалардың 17%-і сәуір айында жабылып қалды. Пансионаттарда барлық санитарлық қауіпсіздік шаралары қолға алынғанымен демалушылардың қарасыз. Біз санитарлық қауіпсіздік бойынша бекітілген барлық талаптарды орындап жатырмыз. Пансионатқа кіре берсе, зарарсыздандыратын құралдар орнатылған, санитайзерлер мен қорғаныш киімдері бар. Барлығы талапқа сай жасалған. 2019 жылы шетелдік туристерді қабылдаудан Қырғызстан бюджетіне $600 миллион кіріс келді. Туризмге $400 миллион инвестиция құйылды. Осы салада кәсіп еткен субъектілердің саны 115 мыңға жетті. Алайда коронавирустан олардың саны азайған. Ішкі туризмнің шығынды жабуға аса көмегі тие қоймаған. Барлық адамға бірдей шектеу қоя алмайсыз ғой. Сондықтан індеттен сақтану демалушылардың өзіне байланысты. Пансионатқа келе салысымен әрбір адам жауапкершілікті сезініп, барлық санитарлық талаптарды орындауы керек. Қырғызстан қыркүйектің 1-нен бастап Ресеймен әуе байланысын қалпына келтіру жоспарлап отыр. Егер Ыстықкөлге келетін туристердің дені ресейліктер мен қазақстандықтар екенін ескерсек, бұл көңіл толтыратын жаңалық. Жылы күз маусымында туризм жанданат деген үміт бар. Бірақ мұның бәрі болжам. Үкімет індеттен туристік салаға келген шығынды әлі жариялаған жоқ. Бірақ оның көлемі $100 миллион құрайтын анық. Аслан Иса, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Қырғызстан.